қалай жаңағы жүктіліктің асқынуларын, ісінулерді болдырмау, қалай босанған кезде ешқандай жыртылусыз, разрывсыз босана аламын. Армысыздар қыздар? Менің YouTube каналыма тіркеліп, жақсы жаңалықтарды алып жатқандарыңызға қуаныштымын. Туған туысқандарыңыз, сіңілдеріңіз болса, маңызды ақпараттар алғысы келсе тіркеліңіздер. Бүгінгі сіздермен талқылайтын тақырыбым қалай әйел жеңіл босана алады. Бұл әрбір аяғы ауыр келіншекті мазалайтын мәселе. Барлығы әрине жеңіл босанып алсам екен, және де әр әйелге, екіқабат әйелге, әр адамның беретін батасы аман есен босанып ал, толғағың жеңіл болсын деп бата береді. Сондықтан қыздар, бірінші кезекте айтайын, жеңіл, толғағыңыздың ауырсынуын жеңілдету жағдайлары, және босанған кезде өзіңізді ұстау техникаңыз, айғайлауға көп күш жұмсамай, керісінше өзіңізді ұстамды болып, менің маңызды миссиям босану деген. Мен 40 апта бойы жүрдім екіқабат болып, енді осы менің ішімдегі баламды дені сау қылып босанып алып шығу менің қолымда деп жауапкершілікті өздеріңіз сезініп, жүктілік кезінде әртүрлі жеңіл босану курстарынан өтіп, оның ең бірінші, ең маңыздысы босану кезінде, толғақ кезінде, күшену кезінде жақсы демалу, дұрыс демалу техникасын жақсы меңгерген болсаңыз, әрине сіз жеңіл әрі өзіңіздің денсаулығыңызға нұқсан келтірмей, ешқандай разрывсыз, жыртылусыз, былайша айтқанда, балаға травмалық қысым түспейтіндей босана аласыз. Қазіргі жағдайда ол мүмкін, қыздар, өте мүмкін жеңіл босану. Қай жағдайда айтып отырдым, жеңіл босана аласыз? Егер сіз жүктілік бойы жеңіл жүрсеңіз, дәрігердің кеңесінің бәрін орындасаңыз, жүктілік кезінде дұрыс салмақ қоссаңыз, нормадан көп салмақ қоспасаңыз, және дұрыс тамақтансаңыз, нәрестеңіздің салмағы қалыпты салмақ жинаса, ол ірі нәресте болып өсіп кетпесе 4 килограммнан жоғары болып, және сіз өзіңіз босану жолдарыңызды уақытылы босаңсытып, гимнастикалар жасап, курстардан өтсеңіз, сіз әрине жеңіл босанасыз. Ол үшін айтылған гимнастикалар, ол үшін тыныс алу гимнастикаларының барлығын әдемі меңгеруіңіз керек. Ол үшін менің Алла қаласа курсым болады, жүкті әйелдерге арналған, қалай дұрыс тамақтану, қалай дұрыс салмақ жинау, қалай дұрыс нәрестенің іште жатқанда салмағы дұрыс болу, қалай жүктіліктің асқынуларын, ісінулерді болдырмау, қалай босанған кезде ешқандай жыртылусыз, разрывсыз босана аламын, және кесір тілігімен босанған, бірінші рет босанған әйел қалай екінші рет өздігімнен табиғи жолмен босана аламын деген курстарды өтіп, осы сұрақтардың бәрін сіз меңгерген болсаңыз, сіз өте жеңіл, өте керемет босанасыз деген сенімдемін. Қыздар, егер сіздерді осы босануға деген тағы қосымша сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазыңыздар. Мен әрине міндетті түрде олардың бәрін қарастырамын. Сіздерге шамам келгенше дұрыстап жауап беруге, кеңес беруге тырысамын.